Биыл Жамбыл облысында 8 мыңға жуық бала жазғы демалысты лагерде өткізеді. Ол үшін бюджеттен 300 миллионға жуық қаржы бөлініп отыр. Көп балалы отбасынан шыққан және жетімдер үшін жолдама тегін. Бүгінде қала сыртында 10 демалыс орталығы жұмыс істеп тұр. Олар алғашқы маусымдық жұмысын бастап кетті. Талас өзенінің жағасында орналасқан Бәйтерек лагерінде қазір 240 бала демалып жатыр. Оның дені балалар үйінің тәрбиеленушілері. Арасында қала, аудан және Шалғай ауылдардан келгендері де бар. Бірінші рет келдім, бірақ қызық екен бұл лагер. Суда шомыламыз, кешке қарай вечерні мероприятиялар болады, дискотекалар болады. Өте қызық. Көңілді. Бүгін бізде кеше концерт болады, біз барлық балалармен қосылып бірге ән шырқап би билейміз. Таңдап жатыр. Бүгін біз орысша енді ангел дейді ғой, сол періштенің рөлімен би құрастырып жатыр қазір. Биыл лагерде өзгеріс көп. Демалыс бағдарламасы балалардың сұранысына қарай ыңғайластырылып жасалған. Сондай ақ 3 жастағы бүлдіршіндердің тынығуына мүмкіндік туып отыр. Мұнда хореография, бейнелеу сияқты 10-ға жуық үйірме жұмыс істейді. Бағдарламаға атпен серуендеу де енгізілген. Бұл мұндағы мүмкіндігі шектеулі балалар үшін әрі демалыс, әрі ем болмақ. Сармолдай балалар үйінің бүлдіршіндерін осы жаққа келіп демалтып жатыр. Ол балалардың көбісінің денсаулығында нақты ақаулар бар. Біреуінің мысалы дамуында қау болса, біреуінің денсаулығы жоқ деген сияқты. Дәл сол балаларға мына ипотерапияның маңызы өте зор. Яғни бұның пайдасы тек қана балалар демалдырып қана қоймайды, сонымен бірге емдеу бағытында да жұмыс жасап жатыр. Демалысты қызықты өткізу үшін бұдан бөлек түрлі саяхаттар ұйымдастыру жоспарланған. Жеткіншектер тауға шығып, балық аулайды, түрлі спорттық жарыстар ұйымдастырылады. Демалыс 27 тамызға дейін жалғасады. Руслан Бақытбекұлы, Рауан Байкенже, Тараз.